Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университетінің педагогика және психология кафедрасының оқытушылары нөмірі 4-ші Балдаурен Ясли балабақшасында семинар-тренинг өткізді. Мектепке дейінгі мекеме қызметкерлерінің кәсіби қабілетін 4К моделі бойынша дамыту деп аталатын шара елбасы жолдауында айтылған міндеттерді орындауға бағытталған. Президенттің халыққа жолдауында ойлау негіздері ақыл-ой мен шығармашылық қабілеттер және дағдылар бала кезден қалыптасады деген болатын. Сондықтан мектепке дейінгі білім беру сапасын түбегейлі жақсарту керек. Білім беру ісінде 4К моделіне креативтілікті, сыни ойлауды, коммуникативтілікті дамытуға және командада жұмыс істей білуге басты назар аударылуда, деді елбасы. Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университеті былтыр қараша айында қалалық білім бөлімімен жолдауда айтылған міндеттерді орындау мақсатында меморандумға қол қойды. Соның аясында оқу орнының оқытушылары балабақшаларда семинар-тренингтер өткізуде. Мақсаты мектепке дейінгі мекеме қызметкерлерінің 4К моделі бойынша білімдерін жетілдіру. Это модель, которая использовалась. Бұл модель мектепке дейінгі мекемелерге маман даярлауда қолданылатын болады. Жаңа бағыт заманауи талаптарға толық сай келеді. 4К моделі жас ұрпақты тәрбиелеуде маңызды рөл атқарады. Семинарға қаладағы 8 мектепке дейінгі мекемеден 30-ға жуық адам қатысты. Олар 4К моделі арқылы жұмыс істеудің маңызы зор екендігіне тоқталды. Осы модельға келсек, ол жаңағы бүгінгі күні заманауи тұрғыдан мектепке дейінгі мекеме педагогтарына өте қажетті, керекті 4К моделі, ол креативтік, коммуникативтік, және критикалық ойлау, және коллаборативтік модельде көрсетілген 4 қасиет, ол мен ойымша бүгінгі күні әрбір педагогқа қажетті қасиет деп ойлаймын. Шара барысында қатысушылар 4К моделінің ерекшелігі туралы талқылап, жұмыс барысында қалай қолдану керектігін тәжірибе жүзінде көрсетті. Қазақ инновациялық гуманитарлық университеті осында ерекше семинар өткізіп отырғанына қуаныштымыз. Біз осы 4К моделін қолдаймыз, және бұны жұмыс барысында іске асыруға тырысамыз. Бүгінгі семинар тренингтен көптеген өзімізге қажетті өзіміздің іс-тәжірибемізде қолданатындай қызықты ойлар мен пікірлер алмасамыз деп бүгін ізденіспен келіп отырмыз. Айта кетерлігі, мұндай семинар бұл күні Юнус шағын ауданындағы мектепке дейінгі мекемеде де ұйымдастырылды. Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университеті шараны өзге де балабақшаларда өткізуді жалғастыра бермек. Арыс Құмадвасова, Қайрат Қожахметов, Семей телеарнасы.